көптен күткен кәсіпқой бокс мерекесі. Жанкүйерлерге лық толы арена. Жалындаған жастық жеңеме, әлде тәжірбестемдік ете алама. Еді Альвареспен үшінші кездесу, үшінші жекпе-жек. Яна жейдің лақабаты күрежетіп тұрғы, джи-джи-джи. Бірінші джейді неке, екінші джейді әділсіздікпен Альвареске берді. Енді үшінші джейді бүгін Қазақстан Геннадий таза жеңіске жетті деген ойдамыз. Ойын баласынан бастап еңкеген қарияға дейін бокс кешін көруден қапы алғысы келмейді. Жанкүйерлер жекпе-жектегі әр сәтті жібермей, ерекше толқынспен тамашалады. Осылайша ел үшін маңызды күн күллі халықты бейжай қалдырмады. Жанкүйерлер арасында елордалық Ерлан Көпес те бар. Ол 10 жыл бұрын Геннадийдің алғашқы жекпе-жегіне куәгер болған. Содан бері жерлесіміз шаршаланға шыққан сайын тақымын қысып отырады. Мен Жанкүйер болып қолдаймын. Қай уақытта болса жеңілсе де, мен жеңсе де бірге. Ал өзім жалпы 2012-ден 13-тен бері қолдап келе жатырмын. Футболкаға жалпы алғаныма біраз болды. 4-3 жылдай болып қалды. Арнайы осы жекпе-жекте жылына 1-2 рет келеді өзі. Бокс кешіне Геннадий Димаш Құдайбергенді арнайы шақырған болатын. Ол жекпе-жек алдында мемлекеттік әнұранымызды жанды дауыста орындап, жерлестеріне жігер берді. Елорда тұрғындары бұл бокс кешін үш жерде тамашалауда, бірі осы саябақ, Қазмедиа орталығы және экспо алаңында. Ендеше сол жаққа жылжиық. Экспо алаңына да келіп жеттік, сағат 8 болып қалды. Артымыздағы LED-экранда қазір Лас-Вегастан тікелей трансляция жүріп жатыр. Ал мұнда қазір адам қарасы қалың екен, бәрі Triple G-дің жанкүйерлері. Астаналықтар болып, Гена бауырымыздың жекпе-жегіне сәттілік тілеп жанкүйер болып тұрмыз. Алағаса Гена бауырымыз жеңіске жетеді. Жекпе-жек енді әзірше екі жақ бірдей. Негізі енді анау қазір біздің Геннадий кішкене қысым көрсеткен болып жатыр, көреміз енді. Қатты қобалжып тұрмыз. Мына артымыздағы көрермендердің барлығы Гена деп айғайлап, барынша қолдау білдіріп жатыр. Жекпе-жек нешінші раундқа дейін созылады деп ойлайсыз? 5-ші раундқа дейін созылады деп өзім ойлаймын. Негізі менің пікірім 12-ші раундқа жетеді деп ойлаймын. Неше болады деп ойлаймын? Менің ойымша Головкин 4-ші раундқа дейін жеткізбей қалатынын ұтады деп ойлаймын. Елордалық Мақашевтар отбасы да Головкиннің әр жекпе-жегін өткізбей көреді. Биыл да олар осы дәстүрден жаңылған жоқ. Генаның үш жекпе-жегін көрдік, көргенде әр сәтінде де осы уақытынан бұрын көруге тырысамыз. Қазақстанның атынан шығып жатқаннан кейін бүкіл әлемге оны көрген біздің болашағымыз, балаларымыз, оны көргеннен кейін оның жаңағы жүрегінде намысы ойнаса, олар да ертең бұйырса Қазақстанның бір туын биікке көтерсе шығар деген сенім болады. Сол сенімді қазірден бастап отбасылық тәрбие барысында өзіміздің кішкентай болсын борышымызды соларға сіңіріп өткен жайымыз. Аты алты құрлыққа мәшһүр Рой Джонс 34 жасында, Майк Тайсон 35 жасында тұғырынан тайып, биігінен түскен. Ал біздің Геннадий 40 жастан асса да 12 раунд бойы барын салды. Бокс тарихындағы трилогияға осымен нүкте қойылды. Десе де Гена біз үшін бәрі бір чемпион. Жекпе-жек өз мәресіне жетті.